Баршаңызға сәлем. Витаминға өте бай осындай кереметтей айва жемісінен біз қып-қызыл етіп варенье дайындайтын боламыз. Вареньені қалай дайындауды видеоны өткізбей көріңіздер, себебі арасында айтылатын құпия сырларды білмей қалуыңыз мүмкін. Осылайша біздің айва жемісін білетін болсаңыздар, сыртында осындай түктері болады. Оны құрғақ сүлгімен осылай тазалап шығу керек. Мінекей, осылай ысқылап тазалап шығасыздар. Егер бұны жуып алатын болсаңыздар, ол кезде бетіндегі түктер кетуі қиын болады. Бірінші жақсылап осылай түктерінен тазалап аламыз, ал жууға асықпаймыз. Қазір турап алғаннан кейін барып ең соңында жуатын боламыз. Себебі қазір арасынан мусор шығатын болады, оны жуғанмен бәрібірде тағы жууға тура келеді. Қараңыздар, осылайша 4 бөлікке осылай майда бөліктерге бөліп аламыз, ортасы қаттылау болып келеді. Сол үшін мынандай осылай ыңғайлы етіп кесіп, арасын тазаласаңыздар, қатты ортасында қаттысын алып тастау керек болады. Міне осылай тазалап алғанды енді сіздерге турап көрсетейін. Өздеріңіз қалағандай формада турайсыздар, бірақтан қатты жұқа да емес, қатты қалың да емес, осылай орташа қалыңдықта формаға келтіріп турап шығасыздар. Менде қазір 2 килограмм айва. Осылай барлығын турап алғаннан кейін, мінекей, жақсылап жуып алдық. Міне, осылай барлығын турап алғаннан кейін ең соңында жақсылап жуып тазалап аласыздар да. 2 килограмм айваға 1 килограмм шекер қостым. Енді осыны көбейтіп, азайтып өздеріңіз мөлшерін туралап ала бересіздер. Жақсылап араластырамыз. Шекерін жақсылап араластырып алған соң 1 түнге қалдырамыз, бетін жауып қоямыз. Міне 1 түнге қалдырдық. Қараңыздар, су деген кәдімгідей бөлінген ғой. Міне шекері еріп, өзінен осылай су шығады. Қараңыздар, біз әлі ешқандай су қосқан жоқпыз. Мінекей, өзінен осындай су бөліп шығарған. Енді оны біз ыдысқа саламыз, пісіретін ыдысқа. Сосын осыған су құйып қайнатып пісіретін боламыз. Осы 2 килограмм айваға мен бұл жерде 4 литр су құйдым. Мінекей, 4 литр суды құйған екен, тағы да бір араластырып жеріп, астын қатты отқа қойып, бетін жауып, бір қайнап шыққанға дейін бетін жауып қоямыз. Жалпы достар, айваның вареньясын жұмыстарыңызды жасап жүріп асықпай 2 күнде қайнатып дайындайтын варенья. Қызыл түске енгенге дейін 20-20 минуттен қайнатып, демалтырып пісіретін вареньялардың бір. Міне бір 15-20 минутта қайнап шығады. Міне осылай қатты бір қайнап шыққаннан кейін астын орташа баяу отқа қоямыз. Қатты баяу отқа қойып жүрмеңіздер. Орташа отқа қойып, енді осыны 1 сағат немесе 2 сағат қайнатамыз. Қараңыздар, мінекей. 2 сағат қайнап шыққаннан кейін, мінекей, қараңыздар, осылай түске енеді. Енді осыны біз толықтай суығанға дейін бір 4-5 сағатқа қалдырамыз. 4-5 сағаттың ішінде қараңыздар, түсі өзгерді, байқасаңыздар. Бірақтан әлі дайын емес бұл. Суыны қараңыздар, әлі осындай сұйықтау. Сол үшін енді бұны тағы да қайнатамыз. Бетін жауып, бұрқыратып бір қайнатып алатын боламыз. Бұрқыратып бір қайнап шыққаннан кейін орташа жоғары отқа қойып, бір 20 минутқа қоямыз қайнатуға. Қайнатуға қойған кезде ескеретін жайт, қақпағын ашып қоймаңыздар. Ол кезде суы тез буланып, варенье қою болып қалуы мүмкін. Осылай жартылай қылып жауып қойыңыздар. Сосын 20 минут қайнап шыққаннан кейін, мінекей, енді осын тағы да толықтай суытуға қалдырамыз 4-5 сағатқа. Осылайша бір 3-4 рет қайталайсыздар. 3-4 рет қайталағаннан кейін варенье мінекей осылай қып-қызыл болып, сұйықтығы да қараңыздар, әдемі қоюланып шыға келеді. Міне суы.
Осылайша ескеретін жайт 4-5 рет қайталайсыздар. Міне осындай түске енгенге дейін қып-қызыл болып шыға келеді. Иісі деген өзіне тән бір ерекше хош иісті, витаминге бай вареньялардың бірі. Мінеке 2 килограммнан мен 3 литр варенье жауып алдым. Ас болсын.